Құрамы натрий, кальций, магний және тағы басқа минералдарға толы бұл емдік ауыз су арыс артизандық ұңғымасынан шығады. Аз мөлшерде микрокомпоненттер бар, сонымен қатар бром, йод және органикалық заттар адам ағзасын тазарту қасиетіне ие. Жеке серіктестіктің басшысы Дариға Әбішеваның айтуынша, бүгін минералдық ауыз суына шетелдік компанияларда қызығушылығын танытып отыр екен. Яғни Ресей, Франция сынды мемлекеттердегі жеке кәсіпкерлер жүрек қан тамырлары жүйесінің аурулары мен қант диабетіне қарсы таптырмас табиғат құндылығын жоғары дәрежеде бағалаған. 88-85 жылдары уже қазылып, қойылып, содан бері ұңғыма номері 11-ші ұңғыма жұмыс істеп келеді. Бұл ұңғыма содан бері игерілмеген. Соны біздің үлкен мамандар, ғалымдар, жаңа және медицина институты кардиология тексеріп, бізге қорытынды беріп, біз соны игеріп жатырмыз. Біз бірақ бұдан тоқтап қалайық деп тұрған жоқ, біз келешекте бұдан да үлкен завод салып, жақын және алыс жаңағы мемлекеттерге шығып, Франция елі мен Россия елдеріменен келісімге отырып, бұдан да үлкен заводты үлкейтіп, үлкен рақылып шығарамыз деген алға қойған мақсаттарымыз бар. Бұл судың емдік қасиеттігі зорлығын түсінген адамдар әр уақытта бізге жаңағы тапсырыс бере алады. Біз әр уақытта халыққа жұмыс істеуге дайынбыз. Суды ішуге және сырттай пайдалануға да болады. Яғни тері аурулар мен сүйек бұлшықеттерінің сондай-ақ бірқатар дерттерге шипа болатын отандық өнім Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің химия-биологиялық зерттеулерінен де өткен. Медицина ғылымдарының докторы, профессор Гүлшара Ердесова мәлімдегендей, бүгін су адам ағзасына әр тарапты ықпалын тигізеді. Бүгін суды асқазан ішек ауруы бар адамдарға, яғни гастриті бар адамдарға, асқазан жарасы бар ауруларға, 12 ішегінің жарасы бар ауруларға тек бірақ ремиссия кезінде ғана беру керек. Ішек аурулары бар оларға, яғни тоқ ішектің, аш ішектің де ауру энтероколит дейді, осы ауруларға беруге болады. Сонымен қатар бұл жаңа айтып кеткендей зәрді шығаруға көмектесетін болғаннан кейін осыған байланысты бүйрек ауруларына, соның ішінде бүйрек тас ауруларына, бүйректің асқынулы инфекциялық ауруларында, яғни пиелоцистит, созылмалы цистит, осы сияқты тек бүйрек жетімсіздігі жоқ ауруларға беруге болады. Келесі бір ауру бұл зат алмасу аурулары. Осы зат алмасудың ауруының ең бір ауыры осы қант диабеті. Яғни қант диабетіндегі зат алмасу жағдайын жақсарту үшін бұл су өте тиімді болып есептеледі. Улану жағдайында да бұл организмдегі улы заттарды шығаруға көмектеседі. Тағы бір ерекшелігі бұл артериалдық гипертензияның бірінші екінші сатыларында жүрек шамасыздығының бірінші екінші дәрежесінде атеросклерозда тамырлардың тарылуы кезінде, мысалы көптеген ауруларда мигрен аурулар, бастың ауруы жазылмайды деп айтады, көптеген емдері жоқ болып есептеледі, аз болып есептеледі деймін. Осындай жағдайда бұл жақсы көмектеседі. Бағана айтып кеттік, саста құрамында бұның бром бар. Ең бір тиімді жағы, жаңа айтып кеттік, жүйке жүйесінің аурулары. Бүгінгі күнде адамдардың бәрі, өздеріңіз білесіздер, өте көп ортаның стресс өте жоғары болғандықтан көпшілігі жүйе ауруларымен ауырады. Осы жүйе ауруларында бұның көмегі өте жоғары. Сол сияқты нейроциркуляторлық дистония дейді, яғни қысымдары бір жоғарылап, бір төмендеп тұратын кісілердің де қысымын жақсартады. Ең тиімді жағы бүгінгі 21-ші ғасыр мына сүйек аурулары деп жүр ғой. Артроз бенен артрит, грыжа дегендер 20 жастағы, 15 жастағы балдарда кездесетін болып жүр. Міне осы ауруға да бұл өте пайдалы болып есептеледі. Адам баласы үшін денсаулық әрқашан бірінші орында тұрады. Тән тазалығы, спортпен шұғылдану және дұрыс тағам мен сусындарды қолдану салауатты өмір салтын ұстанудың басты бағыттары. Осыны ескерген мекеме ұжымы бүгін минералды суын спортшылар мен жанкүйерлерге арнайы таратып шықты. Ішкен адамға жағымды әсер қалдырып, ағзаға сергектік сыйлайтын табиғат құндылығының дәмін көпшілігі жылы қабылдап деуге болады. Тіршілік көзінің қайнары, қасиеті ерекше деп ескерілген шипалы су жарысқа қатысушыларға да ұсынылды. Здесь проходит чемпионат области, и сейчас в Казахстане выпустилась новая вода по заданию президента, разрабатываются новые источники. Вот в Багенсу вышла вода. Вот все наши спортсмены пьют, употребляют.
Вот, все нормально, хорошие результаты, полезная вода. Оздоровительное влияние оказывает на организм. Вот всем желаю пить, употреблять. Түсі және иісіз өнімді бір қарағанда жай ғана су деп есептеуіңізде мүмкін. Алайда құрамы түрлі минералдарға бай отандық өнім зерттеудің елегінен өтіп, медицина мамандарының көңілінен шықты. Ендеше бір сәт шөл басып, жаныңызға шипа іздегенде емдік ас суын пайдаланғаныңыз абзал. Бөген суы басты байлық, денсаулықтың негізіне бейімделген. Жомарт Бегімбетов, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.